сәлеметсіздер ма оқушылар сегізінші сыныпқа арналған сабақ сабақ тақырыбы қысқа және орта қашықтыққа жүгіру техникасын үйрету оқу мақсаттары әртүрлі құрал жабдықтарды пайдалана және қозғалыс әрекетін орындау кезінде қиындықтармен тәуекелдірді сезіну спецификалық қозғалыс әрекеттерін жинақтау және пайдалану сабақ мақсаттары бірінші оқушыларды қысқа және орта қашықтықтарға жүгірудің техникасын меңгерту арқылы жылдамдық пен шыдамдылық төзімділік қасиеттерін қалыптастыру екінші төменгі және жоғарғы сөреден қозғалу техникасын орындау деңгейін көтеру үшінші жүгіріс арқылы дененің функционалдық даму деңгейін арттыруға септігін тигізу сабақ барысында қамтылатын тақырыптар төменгі сөре жоғарғы сөре қысқа және орта қашықтықтарға жүгірудің техникасын үйрету реттілігі жетістік критерийлері негізгі жаттығуларды орындау барысында қысқа және орта қашықтықтарға жүгіру техникасын меңгереді жаттығуларды орындағанда шапшандығына қоса дұрыс орындауы топта жұмыс жасауы денсаулықты нығайту жаттығуларын орындайды және біледі қауіпсіздік ережені анықтай біледі қысқа және орта қашықтықта төменгі жоғары сөреден жүгіру негізі және үйрету әдістері сөре жүгірудің басталуы сөрелік екпін сөреде старттық қозғалыс арақашықтық бойымен жүгіру мәреден өту амалдары дескрипторлар сөреде аяқ пен қолдың дұрыс қойылуын орындайды сөреден дұрыс шығуын орындай алады жылдамдықты үдете жүгіру мәреге жету техникасы комбинациясын дұрыс орындайды денсаулықты нығайту жаттығулардың маңыздылығын анықтай алады жіберілген қателіктерін айтады тілдік мақсат жүгіру жаттығу төменгі сөре мәре пәнаралық байланыс сабақ барысында қозғалыс кезінде кететін күш қуат және дұрыс тыныс алу кейін қалыпқа келу биология пәнімен байланысты сабақ барысы қысқа қашықтыққа жүгіру алпыс метр қысқа қашықтық жеңіл атлетиканың кең таралған түрі қысқа қашықтыққа жүгіру үшін бойдағы бар қуатты аз уақытта тиімді пайдалану қажет жүгірістің бұл түрі төменгі сөре қалпынан басталады және қашықтықты тез өтіп шығуға мүмкіндік береді сабақ барысы орта қашықтыққа жүгіру жоғары сөреден жүзеге асады бұл жүгіріс шыдамдылықты меңгерген техника жүгіру барысында бұлжытпай орындауды талап етеді де сол арқылы мәреге тоқтамай жетуге кепілдік береді жүгіру барысында дұрыс тыныс алу жоғарғы көрсеткіштің кепілі жоғары сөреге тұру және жүгіріп кету ережесіне тоқтала кетейік біріншісі сөреге дегенде алдыңғы аяғымызды сөре сызығы үстіне қойып екіншісін жартық адам артқа қоямыз дене салмағын екі аяққа тең түсіреміз екі қол салбыраңқы екінші дайындал дегенде денені сәл алға еңкейте қолымызды шынтақтан бүгеміз бір қол алда екіншісі артта қолдарымыз аяқтарға қарама болып келеді аяқтар тізе тұсынан сәл бүгулі дене салмағын алдыңғы аяққа түсіреміз жүгір дегенде алда тұрған аяқпен серпіле күш алып артқы аяқтың жамбасын тез қалыпта қолды сермеумен қатар жоғары алға шығарып жүгіруді бастап кету қажет жүгіргенде аяқ ұшына басымдылық беріліп жүгіру қалпын арттырған сайын қадам алшақтығын үдете беру керек үй жағдайында мен дербес айналысу ереже шарттары Жүгіру мен дербес айналысуды бастамас бұрын арнайы дене шынықтыру жаттығуларының кешенімен расап алу қажет біріншісі 20-30 метр қашықтықта жеңіл жүгіру екінші 20-30 метр қашықтықта жоғары қарқынмен жүру 20-30 метр қашықтықта тез жүгіру өту екінші шалқадан жатып велосипед тебу жаттығу легін орындап баяу қарқынмен 10-16 рет қимыл жасаймыз үшінші етпеттеп жатып екі тізені кезекпен бүгіп жазу төртінші ағаш немесе басқа да бір бағаннан ұстап екі тізені кезекпен аса қидалсыз кеудеге тигізуге тырысу бесінші ағаш немесе басқа да бір тіреуде ұстап тұрып екі аяқтың табанын кезекпен бөксеге тигізуге тырысу жүгіру техникасының жекелеген элементтерін жақсы игерген жағдайда спорттық жүгіруді үйреніп меңгеріп кету қиын емес дербес жүгірумен айналысудың пайдасы өте зор мәселен жүгіру техникасының дұрыс дене бітімі деп аталатын элементі бар бұлай жүгіру кезінде кеудені еркін қозғай білуге жаттығу қажет осындай қозғалысты дұрыс жасауға ықпал ететін жаттығулардың бірі таяқты арқаға қойып жүгіру тағы бір мысал жүгіру техникасында бір аяқты алға сілтегенде екінші аяқтың толық жазудың үлкен мәні бар а серпілетін аяқ толғы жазылса жүгіру адымы ұзарады ә кең және сирек жасалған жүгіру адымы жылдамдықты арттыра алмайды б кең және жиі жасалған жүгіру адымы жылдамдықты арттырады жүгіру дағдысын жақсы қалыптастыратын жаттығулардың бірі секіріп жүгіру орындау реттілігі жүгіріп келе жатқанда екі аяқты кезекпен толық жаза серпілу қажет 15-20 метрді мүмкіндігінше осылай жүгіріп шығу өте тиімді жүгіру техникасының маңызды элементтерінің бірі аяқты босансыған қалыпта бүгіп жүгіру мұндай элементті еңіске жүгіру мүмкіндігі болған кезде пайдаланған тиімді онда да еңіс, тым тік болмағаны керек үй тапсырмасы күнделікті үй жағдайында таңертеңгілік жалпы дамыту жаттығулар легін орындау жүгіру техникасын дамыту мақсатында төмендегі бейнероликте көрсетілген жаттығуларды орындауға шақырамын құрметті оқушылар бірінші жаттығуымыз басып жүгіру жаттығуы оқушылар екінші жаттығуымыз жыланша жүгіру жаттығуы оқушылар үшінші жаттығуымыз барып келу жүгіруі челночный бектепті аталады оқушылар келесі төртінші жаттығуымыз тізені жоғары көтере аяқтың ұшымен Оқушылар, соңғы бесінші жаттығуымыз орта қашықтықты меңгеру үшін жүгіруді жүрумен алмастыра орындаймыз назарларыңызға рахмет қош сау болыңыздар